Қайырымдылық жасау жүректерге жылу сыйлайды. Дін істері және азаматтық қоғам министрлігінің жанынан ашылған қорға қолдау көрсетушілердің қатары көбейіп келеді. 5 айдың ішінде жеке тұлғалардан 300 миллион теңге жиналыпты. Ол ақшаға қазір мүгедектерге арналған 205 қоларба алу қарастырылып жатыр. Сондай-ақ 5 студенттің жылдық оқу ақысы төленген. Бұл қайырымды шаралардың тек бір парасы ғана. Экранға зер салайық. Ақтөбе қалалық орталық мешітінің наиб имамы Шынболат Үмбетов насихат жұмыстарымен ауданға шықты. Бұл жолы әдеттегідей алагет деп кім көрінгенге жалынышты болмайды. Қордың сыйға тартқан су жаңа көлігімен жеткейді. Аудандарға, ауылдарға, шалғайларға барып, осы дін қызметінде кездесулер, насихаттар жүргізуге өте ыңғайлы болды. Бұл уақып қорының мешітке табыстаған әзірге жалғыз көлігі. Қайырымдылықтың келесі парасы имамдарға жасалыпты. Ел бойынша 205 молда 50-60 мың теңге көлемінде тұрақты жалақымен қамтылған. Бұған дейін олар садақа санап, жомарттың жолын бағатын еді. Алла разылық үшін әйтеуір елдің берген нәпақасымен, бірақ ішінде де қиналатын жеріміз болады. Молданың қалтасын санады демеңіз. Біздікі жағдай түзелсе, сөз түзелер, сөз рас болса, дін тазалығы сақталар деген ой ғана. Елдің арасында жүрсіңдер. Сіз қаншама адамды бұзасыңдар. Секем алмаңыз. Бұл Астанада өтіп жатқан біліктілікті арттыру курсы. Жылына бірнеше мәрте ұйымдастыруды қолға алған қор Шалғай ауылдардан 60-қа жуық дін қызметкерлерін жинады. Олардың қатарында еңбек ақы алатындар да бар. Енді талап күшейеді деген сөз. Осындай курс Алматыда да өтіп жатыр. Онда 30 адам білім алуда. Білікті мамандар ұлттық құндылықтар, психология негіздері, құқықтық сауаттылық сабақтарымен қатар ислам ілімін тереңдетіп түсіндіруді мықтап қолға алыпты. Біреу мысалға Пакистаннан оқып келеді, біреу мысалға Саудиядан оқып келеді. Сол жақтың үрдісін алып кеп, болмаса дәстүрін алып кеп, жаңағы менталитеті дейміз ғой, оны жаңағы дінге араластырғысы келеді өкініш көре. Болмаса жаңағы аят хадистерді толық түсінбегендіктен, жаңағы ел ортасында фитна дейміз ғой, жаңағы бүлікшілікке апарып мысалға келінін сәлем салу дұрыс емес, қазақтың дәстүрі бұны жаңағы қарсы тұратындар да мысалға жаңағы бұл білімсіздіктен біріншіден, екіншіден ол жаңағы хадистің аятын төңірегінде қай жерде, қай орында қалай айтылғанына нақты қаралмағандықтан. Қазақстанда 3800 дін қызметкері бар. Олардың басым бөлігінің әлеуметтік мәселесі шешілмегенін жұрт көріп отыр. Ауылға барған жас мамандар баспана берілмейтіндіктен тұрақтамай кетіп қалатынын имамдардың өздері растайды. Күллі елді қамту мүмкін болмаса да, алғашқы пәтердің кірпішін қалауды қор ойластырып отыр. Астана қаласы мен Ақтөбе қаласында бізге жер төлімі беріліп, біз оған әлеуметтік үй соғып отырмыз. Әлеуметтік жағдайлар төмен отқан имамдарға біріншіден де, екіншіден олар жерде ол басқа да діни бірлестік бізге заңды түрде тіркелген басқа дін өкілдеріне де беріледі. Сондықтан сонымен қатар тек қана ол емес, әкімшіліктерде осы уақытқа дейін бер кезекте тұрған мұқтаж болып отқан жағдайы төмен отбасыларына да беріледі. Бұл игі істердің барлығы қайырымды жандардың қаражатына іске асты. Имансыз рухани жаңғыру қайдан болсын? Мемлекетіміздің адам санасын модернизациялаудағы мақсаты сол, қоғамға пайдаң тисін деген пәлсапаны көздейді. Гүлназ Қабидоллақызы, Ерсін Мұхамбеталин, Мансұр Есқожин, қорытынды жаңалықтар.